Өмір жолында сүрініп сан ақтарылғам. Сабақ алып ем сенделткен ағаттарымнан. Қолымды жайып бет бұрып құбыла жаққа, бармақтай бақыт сұрағам жаратқанымнан. Сол сен шығарсың. Сендермен өтсе тәп-тәтті шырын күндерім. Бақыт дегеннің не екенін ұғындым дедім. Омырауынан бұрқырап жәннаттың иісі, бесік таянып емізер ұлымды менің, сол сен шығарсың. Қылығымменен сейілтер уайымды тұнған, еріне адал болуға дәйім ұмтылған, келіндік жолда қадірі таудан биік боп, ақ алғыс алар енем мен қайын жұртынан, сол сен шығарсың. Кеудеде тұнған, жаралған назыңнан әлгі, сағыныш дейтін тербетсе сазым баламды. Таңдайымдағы тілекке жаратқан берген, маңдайымдағы бақыт боп жазылған мәңгі, сол сен шығарсың. Өзің жоқ болсаң, жүрегі аласұрғанды, әлемнен таппай дәл сендей жанашыр жанды. Мойныма келіп, әке деп асылатұғын, құлындарымның сүйетін анасын мәңгі, сол сен шығарсың. Жүректен сөзім төгіліп жақұт боп шашыл, кедергі емесі бәрібір уақыт тоқтасын. Адалдықтарды үлгі боп барша ғаламға, қол ұстасып кеп ашатын бақыт қақпасын. Ол біз екеуміз.